Заңсыз мигранттардың басыдығы басылар емес. 2000-ға жуық келімсек француздық Кале айлағынан Евротуннель арқылы Ұлыбританияға кірмек болды. Тұманды Альбион елінің тәртіп сақшылары оларды тоқтату үшін аймақтағы бар күшін жиюға мәжбүр болды. Ла-Манш мұғазында орналасқан жерасты құрылысында болған қақтығыстан бірнеше адам жарақат алды. Жаз басталғалы босқындардың осындай әрекетінен 8 мигранттың қайтыс болғанын айта кетейік. Келімсектердің Евротуннельде атой салуы соңғы кезде жиілеп кетті. Бірақ бұрын соңды осыншама көп адам ағылып келген емес, дейді жергілікті полиция.